Жантақсай Түркістан облысы Мақтарал ауданына қарасты шағын ауыл. Шүкішеден тұратын кішкентай ауылда тұрғындар саны 675 адамды құрайды. Ішімдіктен бас тартып, ізгілікке бет бұрған елді мекенде мешіт, 200 орындық мектеп және балабақша мен медициналық бөлімше бар. Ауыл халқының негізгі кәсібі диқаншылық. Аслан Әлмен осы ауылдың тумасы. 6 жылдан бері диқаншылықты кәсіп еткен тұрғындардың бірі. Трактор тізгіндеуді әкесінен үйренген ол, егістікте жұмысы мамыр айына дейін жалғасатынын айтады. Осы сезон апрель айының басынан басталып, осы егілетін кез басталады. Мақта қауын егіліп басталады. Осы трактор айдым. Күніне 20-25-30 гектарға дейін егеміз мақтаны. Май айының где-то 7-8-еріне дейін созылады. Әкем де трактор айдаған, сол әкемнен үйрендім трактор айдауды. Әр қайсымыз жеке қожалықпыз. Әр адамның өзіне лайықты жері бар. Менде де осы жерде 6 гектар 30 сотық жері бар. Осыны қазір ектіп, жартылай қауын, жартылай мақта істеп диқаншылық өткізіп жатырмыз. Ауылымыздың еңбегі осы диқаншылықтың арқасы. Көктемнен бастап сол күзге дейін, қара күзге дейін еңбек етеміз. Күнде сіне еңбек. Еңбектің арқасында әйтеуір осы жемісіміз, балақшағанымыз асырап жүрміз. Кемшілік көріп атқан жоқпын. Тек ауа райы болып тұрса жақсы болды бізге. Қазір қарасып жатыр, өкіметтен субсидия слитрамызды алып қойдым. Қалған жақтар осылай. Сәләркіні берді бейіл. Бейілгі жылы кемшілікті онша байқап атқан жоқ. Әйтеуір еңбегіміз еріп жатырмыз аямай. Иманға бұрылған ауыл. Өте береке ынтымағы мол. Үлкен кіші бірін-бірі үлкен кезет кішіге құрмет жасалады. Үлкендер не айтса, жастар соны орындап жүр. Ауылымыздың әйтеуір дүкендері таза, адамдары да сондай бір. Ешқандай кісімізден шағым жоқ. Осы тұрмыс жағы жақсы. Өткендеке бір отчет бергенде ауданымыздың соты айтты. Осы Мақтар ауданында біздің ең бірінші жансақтайды вообще развод деген нәрсе жоқ екен. Бір дүкеніміз бар, дүкенімізде ішімдік сатылып жатқан жоқ. Жантақсай ауылы көп ұлтты интернационалды ауыл. Ауылда қылмыстың болмауы жергілікті тұрғындардың ішімдік сатудан бас тартуымен тікелей байланысты. Тыйым салудың бастамашыларының бірі Бахрамжан Қаршиев. 1992 жылы Тәжікстаннан көшіп келген ұлты өзбек азамат. Бүгінде жанұясымен Жантақсайда тұрады. Осындағы Биләл мешітінде имам. Біздің ауылымыз, әлхамдулилла шүкір, үлкендері бар. Үлкендерін құрметтеген, кішілерін іздеттеген осындай бір көркем ауыл. Әлхамдулилла шүкір ауылымыздан қандай бір оқымысты кісілер шығып жатыр, қарилер шығып жатыр. Қазіргі таңда 2-3 қариымыз иншалла осы Қазақстанның түкпір-түкпір мешіттерінде хатым жасап жатыр. Спортшыларымыз шығып жатыр. Елдің ынтымағы, шүкіршілік жақсы. Бұның артында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі бар. Яғни үлкендерді құрметтемеген, кішілерді ізеттемеген бізден емес. Яғни осы хадисті ауыл ақсақалдарымыз, ел ағалары өте жиі айтып, жастарымызды тура жолға, ізгілікке, яғни қай кезде де осы шақырып тұрады. Қандай да бір жиын болсын,
Осы жақында өткен наурыз көжеміз бар, тасаттығымыз бар. Соларда осы ауыл ақсақалдары, ел ағалары бірлігіп, кішілеріміз оларды құрметтеп, осындай бір іс-шараларды ауыл болып ұйымдастырып, өткізіп жатырмыз. Енді біздің хазіретіміз Наурызбай қажы Тағанұлы осы ішімдіксіз ауыл деген бағдарлама бастамасы бар. Сондай бастаманы бізде осы ақсақалдар мен ел ағалары мен осы ауылымыздағы дүкендерге барып айтып, шүкіршілік ауыл сатушылары да осы Рамазанның құрметіне осы ішімдіктерді, яғни сатпай қойған жағдайлары бар. Болмысты жаңғыртып, ішімдіктің адамзатқа әкелетін зиянды салдарын жұртқа түсіндіру белсенді заматтардың басты міндеті. Бұл жобаны белсенді ауыл тұрғыны Қазақбай Саттаров та қолдаған. Тіпті ауыл ішінде той думанның өзі арақ шарапсыз өтетін көрінеді. Бұл үрдісті жаппай ауыл халқы бірден қолдаған. Осы Жантасы әденіне туылғанмын. Осы жерде бала шағама өніп өсіп келе жатқан бір қарыш алдың біреуі біз. Құдайға шүкір, ауылымыз мені көріп тұрсыңдар, жақсы, өте бір-бірімінен сыйласты, бір-бірімінен көңілдесті, бірінің айтқанын бірі қылып, үлкендердің айтқанын қылады. Кішілер өздерінің кішіліктері бар, бір-бірінің мені кішкентай балдарды көрсеңдер, астрономияны өтеді. Неге бұлда тәрбиеге жатады да бұлда? Ауылымыздың тыныштығы, барлығы осы жастардан. Біздер бөлген ақылымызды айтамыз, қой дейміз. Біреулер сәл бір үй семьясында сәл келіспеушілік болса, оларды келістіріп қоямыз. Барып білген ақылымызды айтып. Құдайға шүкір, біздің ауылдың өзі мына осы күн көріп жатқан диқаншылық. Қауын егеді, дарбыз егеді, мақта егеді. Сонымен күн көріп, Құдайға шүкір, келін алып, той қылып, үлкен-үлкен әлігілерді жинасы жүргізіп жатырмыз. Тойымыз – той. Қымыз – қымыран. Арақ қоймаймыз. Ішпейді. Көшемізді бір мас болып жүрген адамды көрген жоқпын әлі осы уақытқа дейін. Бір 5-10 жыл болып қалды. Құдайға шүкір, бір жастарға ынсап бергенім рас болсын Алла Тағаланың. Солардың арқасында жүрміз шырағым. Ауыл ақсақалдары ел ағаларының бастамаларымен қолға алынған ізгі іс өз нәтижесін берген. Жантақсайда қылмыс азайып, жастардың салауатты өмір салтына, спортқа қызығушылық артқан. Бір жыл бұрын осы ауылға би болып сайланған Амангелді Ахметов жастар арасында үгіт насихат жүргізіп, дұрыс жолға жөн сілтеуден қапы қалмағанын айтады. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар, қош келіпсіздер. Мынау сіздер Мақтарал ауданының еңбекші ауылы әкімшілігі Жантақсай ауылына келіп тұрсыздар. Бұл жерде 100 қожалығымыз бар, жаңада өздеріңізге айтып өтіріміз. Мынау артымыздағы жаңадан салынған Қиғас Досманов атындағы жалпы орта мектебі 200 орындық. Мынау енді ауылымыз айта кетсек өте ынтымақты, өте мынау көп ұлтты ауылдан. Бұл жерде бізде қазағымыз, өзбегіміз, тәжігіміз араласып тұрамыз. Өте ынтымағы жақсы, жаңа өздеріңіз естіп атсыздар, біліп атсыздар. Иә, ауылымыздың жастары өте жақсы, тәрбиелі, тәртіпті. Біздің ауыл жаңағы мына бағдарламаның байланысты ішкілік жоқ бізде. Абсолютно арақ ішілмейді. Иә, мына имамдыққа бет бұрып жастарымыз мынау жаңа мешітіміз салынған мешітімізде намаз оқып, жақсы әйтеуір тәрбиеміз өте жақсы. Мынау үлкен кісілерімізден тәрбие алып, солардың тәрбиесін ары қарай жалғастырып,
Я куда класс осы жастарымыз спортқа баулап, келешегі осы ауылымыздан мықты-мықты спортсмендер шықса, бізде өзі көкпаршыларымыз бар, шабандоздарымыз бар, я жастарымыз бәрі өте жақсы. Көңіліміз толады. Бәріне әйтеуір жастарымыз осы сауатты, білімді, оқыған, тоқыған жігіттер болып, осы ауылымыздың мектебін, осы ауылымыздың жаңа көркейтуге атсалса деген ниеттеріміз бар. Бізде енді мына ел ағасы болған екен, ауыл биі болған екен, біз осы жастарды көбірек тәрбиеге тартып отырмыз. Ауылымызда бұзақылық жоқ, мынау ажырасу деген онда ештеңке жоқ. Біз әр жиналыста, әр неде бас қосып отырып, осы қатты көңіл бөлеміз. Жастарымызды тәрбиелеуге, мынау ақсақалдарымыздың батасын алуға осыған атсалысып отқан жайымыз бар. Қай жерде болса да мына шеттен естіп отырамыз. Қай ауылға, қай елді мекенге барсақ та осы Жантақсай ауылы деп мақтап отырады. Біз соған қуанамыз. Міне. Көпшіліктің батасы көл дейді ғой. Осы ауылымыздың тәрбиесі осылай болып, әрқашан да осылай жақсылықта бола берсе, Құда қаласа нұр үстіне нұр. Біз ел ағасы болып халқымызға қызмет қыламыз, ауылымызға қызмет қыламыз. Қош келіпсіздер дейміз. Менің есімім Ахмет Амангелді Диханович болады. Осы ауылға би болып бір жыл болды сайландық. Рахмет сіздерге келгендеріңізге, жиі-жиі келіп тұрыңыздар. Рахмет. Рахмет бәріңізге. Қуаныштымыз. Шалғайдағы алақандай ауыл тұрғындарының бүгінгі тірлігі көпке үлгі. Жұртты осылайша ұйымдастырып, тың бастамалармен көпшілікті таң қалдырып жүрген белсенді азаматтар ауыл тұрғындарының ыстық ықыласына бөленуде.